Әлеуметтік саланың дамуын бірнеше көрсеткіштер бойынша бақылауға болады. Оның қатарында азаматтарға көрсетілетін мемлекеттік қолдаудың тиімділігі бар. Балалар жылында биыл ерекше күтімді қажет ететін болған балғындарға ерекше көңіл бөлінуде. Мемлекет басшысы жолдауда аталған мәселеге ерекше тоқталған еді. Президент өз сөзінде әлеуметтік қамсыздандыру жүйесіне де өзгеріс енгізу керек. Мемлекеттік қолдаудың түрлі шаралары біріктіріледі. Оның бәрі барынша түсінікті, ең бастысы нақты болады. Әрі алдын ала жасалады деді. Бұл бағыттағы жұмыстардың облыс орталығындағы аяқ алысы қалай? Тілші тарқатсын. Жыл сайын қазан айының бірінші сәрсенбісінде бүкіл әлемде церебралды сал ауруы күні өтеді. Мұндай диагнозы бар балаларға ерекше қолдау қажет. Инклюзивті білім беру бағдарламасы іске қосылғалы дертке шалдыққан балғындар қоршаған ортамен еркін танысып, құрдастарымен тілдесіп, өз қорқыныштарын жеңуге мүмкіндік алды. Послание президент. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында білім беру жүйесін жетілдіру ісіне кеңінен тоқталды. Біздің мекеме бұл бастамадан шет қалмақ емес. Себебі мұнда даярлық сыныбына баратын балаларды мектепке дайындау мен инклюзивті білім беру жұмыстары үздіксіз жүргізіледі. Бүгінгі таңда облыстағы 980 балада церебралды сал ауруы анықталған. Сондықтан бүгін ашық есік күнін өткізуді жөн көрдік. Мұнда ата-аналар көрсетілетін қызмет түрлерімен кеңінен танысып, толғандырған сұрақтарына жауап ала алады. Бұл орталықта емдік дене шынықтыру нұсқаушылары, дефектологтар, психолог, сертификатталған мамандар, білікті педагогтар балаларға білім береді. Мамандардың кәсіби біліктілігінің жоғары болуы маңызды рөл атқарады. Сол арқылы балғындар қажетті дағдыларды бойына сіңіреді. Орталық қызметкерлері Монтессори әдісі арқылы балаларға сенсорлық интеграция бойынша сабақтар өткізеді. Психофизикалық оңалту жағы да қарастырылған. Сондай-ақ ақпараттық диагностика қызметтерін алуға мүмкіндік бар. Бұл балаларға үнемі қозғалыста болу аса маңызды, себебі олар қолмен ұстап серуендеп әлемді таниды. Сондықтан оларға сенсорлық құралдармен жұмыс істеуге көп уақыт беріледі, тәрі олардың саны көп болғаны маңызды. Балалар қолмен ұстаған заттары импульс арқылы миға беріледі, ал миға жеткен ақпарат арқылы денеміз қозғалады. Облыста церебралды сал ауруы диагнозы қойылған 980 бала бар. Ал бүкіл әлемде осындай дертке шалдыққан 17 миллион бүлдіршін тіркелген. Жыл сайын 6 мың баладан осындай ауру анықталады. Ал дүниеге келген әрбір мың нәрестенің арасында бұл дертке шалдығудың 2-5 жағдайы тіркелді. Тең мүмкіндіктер бұл бүгінде жаһандық қауымдастық іске асыруға ұмтылған бастама, себебі әр адам өзін қоғамға қажет екенін сезінуі керек. Мадина Сүлейменова, Қуаныш Амантайұлы, Лейла Асланбекова, Асхат Ордабаев, Алтай ақпарат.